Казахстанда су тасқынына байланысты 88 білім беру мекемесі оқу жылының 4-90-ын қашықтан оқу форматында бастайды. Бұл туралы оқу-ағарту министрлігі хабарлады. Су тасқыны қаупы бар аймақтарда 56 мектеп, сондай-ақ эвакуация орталық орналасқан 32 мектеп қашықтан білім алуға көшет. Дүйсенбіден бастап 3 миллионнан астам оқушыға 2023-2024 оқу жылының 4-90-ы басталады. Су тасқыны болған өңірлерде оқушылар қашықтан оқытуға көшет. Эвакуациялық пункттердегі балаларға көмек көрсету үшін психологиялық қызметтер іске қосылды. Балаларға қашықтан оқуға қажет оқу құралдары, киім-кешек пен техникалық құралдар берілді. Эвакуацияланған 1-4 сынып оқушыларын тамақтандыру мәселесі бойынша жүргізіліп жатыр, деді министрліктің баспасөз хатшысы Мереке Амангелдіқызы. Ақтөбе облысы білім басқармасының хабарлауынша, өңірде эвакуациялық пункт орналасқан 39 мектеп, апаттан зардап шеккен және су басу қаупі бар 21 мектеп қашықтан оқытуға көшет. Қалған мектептер мен балабақшалар, колледждер штаттық режимде жұмыс істейді.